Осылай кандидаттар ел аралап халыққа өздерінің сайлауалды бағдарламаларын таныстырып жүр. Халықтың бұл сайлаудан күтері көп, пікірлерін тыңдап көрейік. Білеміз ақы басталайын деп отыр. Бұлай толық танысқан жоқпын шын айтқанда. Сайлауына алдында науқан жұмыстар басталғанын білемін, в основном Facebook-тан оқимын. Қаланың жолдарын дұрыстатуға, демалатын орындарын вообще жоқ осы қалада, практически енді жоқ. Көп нәрселер алға басылып жатыр, оған да тәубе дейміз. Енді соны әрмен қарай жалғастыра берсе, жемқорларын азайтып, қалтасының қамын ойлайтын адам емес, кішкене халықтың қамын ойлайтын адамдар болса дедім. Халықтың бәрінің тілегі сол өзі. Кандидаттардың болмаса партиялардың сайлау алды бағдарламасын білесіз бе? Жоқ. Не өзгерсе дейсіз? Ең бірінші білімге мән берсе, екінші паралу сол нәрсеге. Өзісінің шебер адамдар болса, жақсы жұмыс істей алады деп ойлаймын. Оқу орындарда, общага жатақхана орындарын өзіміз мысалға жатақханада тұрамыз, сол жағдайлар жасарса.